ал қайырлы күн құрметті ұстаздар міне біз үш күнді артқа тастап төртінші күнге де келдік дауысым бәрі естіліп тұр ма сіздерге чатқа бір кері байланыс берсеңіздер болады болмаса былай да бере беріңіздер дауысым бәрі естіліп тұр ма слайд көрініп тұр ма экранда естіліп тұр қайырлы таң бәрі көрініп тұр естіліп тұр саламатсыз ба жақсы рахмет онда бізде енді зумның уақыты өте шектеулі білесіздер қырық минут сондықтан енді қырық минутта біраз нәрсе айтуымыз керек енді қосылатын әріптестер қосыла жатар әлі де мен чатқа бәрін жаздым онда ақырында бастай берейік бүгін енді сіздермен бірге жалпы ақпарат технологияның мән мағынасын көп кісілер жалпы әлі де түсінбей жүр енді көп біраз кісілерден сұрасаң білеміз дейді бірақ сол жаңағы электрондық поштамен жұмыс жасау ә, немесе жалпы тиктокпенен ә, видео түсіру немесе инстаграмға бір нәрсе салу ыыы немесе қазі вордта мiкрософт wордта жасау осының бәрін білсек ол мен ақпарат технологияны білем деген сондай бір жалаң түсінік бар жалпы бұның несі не қандай фундаменті қандай қандай бір логикамен қандай бір идеямен шықты бұның шығу тарихы қандай осының барлығына шейін тоқталамыз сол кезде сіздерде уже көз алдарыңызда шамалы елес пайда бола бастайды егер де көз алдарыңыздашамалы елестетсеңіздер онда болашақта ақпарат технология туралы ешқандай қиналмайтын боласыздар енді бүгінгі осы лекциядан кейін бұның бәрі тағы да запись жазылып жатыр алла бұйырса тағы да ютубқа саламын күндегі сабақты салып жіберіп жатырмын енді сіздерден бір ақ нәрсе күтетінім видеоны көргеннен кейін таратыңыздар басқа әріптестер де көрсін басқа мұғалімдер де көрсін қазақстанда деген қанша орта білім беру жүйесінде 500 жүз мыңнан педагог болса колледждің бәрін қосқан кезде жеті сегіз жүз мың педагог бар екен осының барлығы көру керек бір біріне тарату керек бөлісу керек енді бұндай лекциялар көп бола бермейді иә жақсы онда қарап отырсаңыздар мынау бір енді кішкене тарихынан бастайық бұл жалпы ақпарат технология қалай өмірге келді да пайда болып жатыр кішкене болса да тарихынан бастайық себебі бірден бастап кеткен бізге түсініксіздеу болады мысалы қарасаңыздар мынау енді саясат нұрбек жоғары білім және ғылым министрлігі аха дауысын өшіріп қойдым жоғары және ғылым министрлігі өте бір мықты білімді жігіт сол кісінің бір лекцияларынан көріп қалып едім сол кезде ол кісі енді осындай бір саяси нәрселерді салыстырып айтқанды өте жақсы көреді иә содан қарасаңыздар мынау мың тоғыз жүзінші жылы нью йорк қаласында бір адам машинамен кетіп бара жатыр да қалған адамның барлығы атпен ат арбамен кетіп баражатыр ол кезде ат арба енді ол кезде көшеде білесіздер ат арба көп болған сайын көшенің тазалығы дұрыс болмайды енді ол атқа туалетке бар ана жаққа бар мына жаққа бар деп айта алмайсың ғой енді одан кейін барып қарасаңыздар мың тоғызыншы жылы бір ә, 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 адам ат арбамен кетіп бара жатыр арада он үш жылдан кейін бір адам ат арамен қалғанының барлығы машинамен кетіп бара жатыр қарасаңыздар адамға ыңғайлы қолайлы болды былай қарасаңыздар адамға ыңғайлы қолайлы енді машинамен тез барасың бірақ мына жақтағы экологияны бұлғау процесі ол басқа форматқа өзгерді ол түбінде түпте жойып жіберген жоқ бұл жерде бұл өмірдің заңдылығы осындай екен негізі қарап отырсаңыздар әлі де тағы да мысал келтіріп айтамын біз ойладымыз ғой машинамен өлдық енді экология бәрібір экологияны түтін таза түтінмен бұлғап ватырмыз ғой біз мына жақта анау ат арбамен бұлғасақ енді мына жақта жаңағы түтінмен бұлғанып жатыр бірақ адамдарға ол ыңғайлы болып қалды кішкене жеңіл болып адамдар жаңағы ғана пайдалы жағын ғана қарап жатыр да өздеріне содан кейін қарап отырсыңдар мынау ыы ә, кезінде мына үйлеріңізде холодильник шықпай тұрған кезде осындай мамандық иелері болған осындай мамандық иелері болған бұл мамандықтар не істейді тауға барып мұз таудан, мұздарды ойып алып келіп асханаларға ресторандарға таратады сонымен мұзбен бірге қойылған тағамдарды екі күн үш күн бір аптаға дейін сақтауға болады ұзақ сақтау үшін мақсатында енді күндегісін күнде түгете күнде алмайтын жағдай болса осы мұзбен қосып сақтайды ыыы ә, енді бұл осындай адамдар өзінің нәпақасын осылай тауып жүрген арада 1911 тоғыз жүз он бірінші жылы денара электрич деген бірінші тұрмыстық өмірге келді сөйтіп бұл адамдар өмірде яғни бір күнде жұмыссыз қала берді адамдар тоңзатқышты үйіне алып келгеннен кейін қазір осыжде отырған барлық әріптестерінің үйінде бар деп ойлаймын енді оған дейін осындай адамдар немене адамдарға ресторандарға кафелерге мзн мұз тасып алып келіп сондай тағамды ұзақ сақтауға болатын болған енді одан кейін барып бәрі автоматтандырылды тұытоңаық өмірге келді мына адамдар бір күнде жұмыссыз қала бастады енді мынандай енді буллингке барып жүрген әріптестер болса арамызда білесіздер оған дейін осындай кішкентай балалар анандай тұрғызып беретін болған жаңағы буллингке барған кезде ана құмараларды бір реттеп қояды мына жақтан бір адам жаңағы лақтырып аналарды нетеді жаңағы құлатады енді арада мың тоғыз жүз елуінші жылы бірінші чемпионат өткізіледі де онда түйреугіштер адам емес автоматтандырумен реттеле бастайды көрдіңіздер ғой холодильник шықты ана адамдар жұмыссыз қалды мына жұ, буллингте мынау автоматтандырылды мына кішкентай балалар жұмыссыз қалды былай қарасаңыздар ешкімді ешкім аяп жатқан жоқ ол кісі айтып жатқан жоқ айналайын біз осындай буллингті автоматтандырайық деп жатырмыз сендер басқа жұмыс тауып алыңдар деп ешкім ескертпейді алдын ала көрдіңіздер ғой ақпарат технология бір жаңа жұмысты алып келетін болса екінші бір нәрсені не істейді өмірден ә, жаңағы құрбандыққа шалады бір нәрсе табысқа жетті бірақ екінші нәрсе міндетті түрде құрбандыққа шалынады бұл өмірдің былай қарасаңыздар заңдылығы деп айтуға болады енді мынау жұмыс орындарының жаппай жоғалу деген 2030 жылға дейін бүкіл әлемде 2 миллиардтан астам жұмыс орны автоматтандыру салдарынан не істей бастайды екен жойылып кету қаупі бар екен бұл автоматтандырылу салдарынан бұл жерде енді компьютердің де қатысы бар барлық нәрселердің қатысы бар иә бредит бірінші жаңа кредит беретін специалисттер дейді содан кейін помощник секретар офисный сотрудник дейді одан кейін ә, сатушылар болмайды екен онлайн сауда қазір қатты дамып жатыр білесіздер иә содан кейін ә, водитель такси болмауы мүмкін екен охрана болмауы мүмкін, болмау мүмкін екен енді қазір умный өте камералар өте жақсы жылдамдамып жатыр иә Ол сияқты біраз мамандықтар 2030 жылға дейін даже вообще болмауы мүмкін екен енді қазақстанда білесіздер енді ашты да ыы Ө... бізде мынау охрана болып жүрген әсіресе осы өзіміздің ұлттың қаракөздерінің жігіттері тепсе теміз өтін жігіттер бір бір жерде охрана болып жұмыс енді бұны абайдың бір керемет сөзі бар иә мысалы енді абай айтпаса да сондай мысалдап айтты кезінде мен енді осыны көп айтам. мысалы мынау алтын орда барахолка болсын осы жерде тәшке сүйреп жүрген өзіміздің көп енді ол кісілерге айтсаң әртүрлі нәрселермен ақталады Өзің өзінің жұмысын құрауға тырысады бірақ мен бір ақ нәрсені айтайын жалпы арбаны кім сүйреген қазақта арбаны жалпы атқа ат арба деген болған иә есек арба деген болған есек пен ат арбаны сүйретін болған біздің қазақтың жалпы өзі бұрыннан келе жатқан нәрседе одан кейін енді ұйғырлар өзбектер енді есекті көб осындай болған енді охрананың жұмысын қазақта кім атқарған әрине иттер атқарған иттер атқарған сондықтан да біз осы екі ыыы ә, жануардың жұмысын қазір біздің жұмыс адамдар жатыр. әсіресе өзіміздің қара атқарып жатыр. бір жағынан қарасаң намысқа тиеді бір жағынан қарасаң олардың енді оқымады емес оқыды диплом бар мүмкін арі қарай өзін дамытуға жігері жетпеді ма ары қарай өзі бір басқа жұмыс жасауға шамасы жетпеді ма мен ол жағын енді кішкене білмеймін әртүрлі ситуация болаы шығар бірақ енді қарасаңыздар он екі мүше сап сау бас істеп тұр ешқандай бір мүмкіндігі шектеулі адамды көріп тұрған жоқ та ол жерде а бірақ енді сон, неге сондай нәрселерге құмар мүмкін біздің адамдар мүмкін ойланғысы келмейтін шығар мен соны жағынан ой, ойлаймын мүмкін ойланғысы келмейді миға салмақ түсіргісі келмейді иә миға салмақ түсіргісі келмейді одан да көрі тәшке сүйреген одан да охрана болған жақсы деп ойлаймын сондықтан енді ашты болса да шындық көп кісілерге айтамын бірақ енді бұл пікірім менің қоғамда <laughs> не қаншама адам қарсы шығуы мүмкін бірақ ашты болса да шындық сондықтан мен біздің қаракөз жігіттерді өте жақсы биіктерден көргім келеді жақсы яғни охрана жұмыстарының жойылып кетуіне мен қуанамын бір жағынан қарасаң мына жерде екі мың отызыншы жылға дейін не дейді охрана болмауы мүмкін екен сексен тоғыз пайыз яғни ол болмады деген сөз адамдар басқа тыныс ашылады ғой а енді мен бұл жұмысым болмай қалды енді басқаша өзін дамытып немесе жақсы бір қабілет үйреніп жақсы бір үш ай төрт ай кішкене қабілеттер үйреніп мүмкін сварщик болу мүмкін мүмкін бір басқа жұмыстар істеуі мүмкін дегенім ғой енді енді интернеттің жаңа дәуірі деген нәрсе болды енді осы автоматтандыру келе бастады а, жұмыстарды адам істемейді робот істейтін бі, адамдар адамдар істемейді автоматтандырылған жұмыстармен а, а, алмаса бастады бұл енді бір пример мысалдар айтып отырмын енді ең бірінші интернет деген білесіздер мыңы тоғыз жүз алпыс нешінші жылдардан бастады алпыс төртінші жылдан бастады мың сегіз жүз мың сегіз жүз сексен алтыншы жылдары сексен алты сексен үшінші жылдары алғашқы компьютердің моделін жасаған чарльз бейбиш деген адам болған чарлез бейбиш енді ол жылдары бізде білесіздер кел балалар оқылық, оқығанды көңілге ықыласпен тоқылық деп ыбырай алтынсарин бабамыз несі шашты қазақстанда бірінші мектеп ашты бізде алғашқы сауат ашу мектеп ашып жатқан кезде ана жақта америкада алғашқы компьютердің моделі жасалған оның моделі міне осындай үлкен үй сияқты болған арада кішірейіп кішірейіп міне алдыңызда кішкентай компьютерге айналып отыр көрдіңіздер ғой бұның барлығын кім жасады әрине адам жасады бұның бәрін кім арқасында әрине ғылымның арқасында ғылымды кім жасайды адам жасайды яғни мынандай нәрсе бар алла бүкіл әлемді жаратқан алла тағала дейді бірақ а, осы әлемнің сырын ашудың міндетін кімге қойды дейді адамзатқа қойды дейді кім қай адамзат қай ұлт осы әлемнің сырын тез ашады сол ұлт әлемде мықты болады болды бұдан басқа мен ойымша логика жоқ еврейлер әлемнің сырын тез ашты еврей мықты мысалы құрал жасады технология бар бәрі бар әзір былай қарасаң америка мықты ма мықты жапон мықты ма мықты өйткені олар әлемнің сырын ашып жатыр адам адамға ашуға не қылды де бізде де осындай бір әлемнің сырын бір 10-15 адам ашылған болса 15 бес ғалым ашса онда бізде де мықты болатын еді біздің де жаңағы брендіміз қалыптаса еді өзіндік сондықтан менің ойымша жаңағы үлкен бір конференция халықаралық международный конференция ұйымдастырғаннан гөрі сондай ғылымға көбірек көңіл бөлген дұрыс па деп ойлаймын енді жақсы алғашқы веб 1 деген атау келді. веб 1 деген сөз веб деген сөз ақпарат іздеп бүкіл дүниежүзіне саяхат жасау деген сөз мысалы сіздер мына интернеттің басындағы иә мысалы мысал келтіріп кетейін сіздерге мына жерде мысалы 3W деген иә 3W. иә yeah. осындай сайтқа кірдік дейік осының бас жағында Да, үш w деген сөз 3W деген сөз ақпарат сізде бүкіл дүниеде саяхат жасау деген сөз иә yeah? үш w егоп иә егоп Егоп яғни егоп деген қазақстан үкіметіне, иә yeah? егоп еду деп қояқ у иә яғни ақпарат іздеп қазақстан өкіметіне кірем деген kz деген қазақстанға бардым деген сөз гов деген Қазақстан өкіметі соның ішінде оқу ағарту министрінің сайтына кірдім деген сөз иә иә yeah. оқу ағарту министрінің сайты мынау енді ағылшынша мына жерде қазақша өзгертуге болады иә оқу ағарту министрінің сайты иә соның ішіндегі оқу ату сайт сонда мысалы мысал ретінде мына жерде мен ә, бір нәрсені көрсете салайын мысалы қазір сіздер кез келген сайтты көрген кезде көрген кезде үш w деген сөз ақпарат іздеп бүкіл дүниеге саяхат жасау деген сөз иә де? ақпарат іздеп бүкіл дүниені саяхат жасау мына үш б кез келген сайттың басында болады ғой иә ол нүкте Ә, еду деп тұр еду қайда еду деген қа, білім беру несіне оның ішіне нүкте кзе дейді кзе деген қазақстан деген сөз енді бұл жерде ру деп тұрады юс деп тұрады сн деп тұрады чайна қытай иә содан кейін америка мынау өзгере береді бұл мемлекетті көрсетеді ал енді мына еду деген сөз сол мемлекеттің ішінде қайсы органға барамын ә, білім беруге маыы ә, су министрлігіне ма және де жаңағы прокуратураға ма тағы басқа сияқты иә әртүрлі министрліктер бар ғой сол сияқты соның ішінде ақпарат іздеп ғаламторға саяхат жасаймын қайда барам, қазақстанға барам, қазақстанның ішінде сол білім беру орнына барамын деген сөз иә білім беру органына барамын міне сонда кезген келген сайттың мағынасы міне осы кез сайтты бұдан кейін көрген кезде сіздер уже бірден түсіне қоясыздар иә бірден түсіне қоясыздар енді осыдан бастап веб деген сөз міне веб деген сөз веб деген ақпаратты біз басында ол кезде бізде мынау администратор деген адамдар болды біз өзіміз жеке сала алмайтынбыз осы отырған мысалы мына жерде тоғыз адам отырмыз ғой иә тоғызымыз өзіміз ақпарат сала алмайтын едік ғаламторға біз біреуге апарып береміз ол сол бір екі организацияда бір адамда системный администраторда ғана права бар сол ғана ақпарат салатын болған бұл вепбірі болды веб бір мың тоғызжүншыі жылдан бастап екі жылға дейінге ғаламтор мен компьютер жалғанды ақпарат бір компьютерде сақталады аз көлемде ақпарат қана тасымалданады барлық ақпарат бір орталықтан басқарылады тек оқуға ғана арналған мысалы министрліктің ішінде оқу ағырту министрлігінің бір адам болды сол ғана сол ақпарат салып отырды содан сол оқу ағарту министрігіне қарасты бүкіл организация сол ақпаратты көріп отырады сол веб бірдің дәуірі сондай болды ол кезде ғаламторда қалыпты ақпарат болған жоқ иә ғаламторда ақпарат көп болған жоқ ол кезде ақпарат көп болған жоқ ы енді ары қарай веб екі деген нәрсе болды енді екінші саты бір саты өзгерді сөйтіп мың тоғызжүншы екі мың жылдың ортасынан бастап екі мың қай жылдардан бастады осы екі мың сегіз екі мың тоғыздан басталды ғой деймін екі мың сегіз екі мың тоғыз өтірік айтпасам бір орталықтан басқарылатын болған соң ғаламтордағы ақпаратты белгілі бір алпауыт компаниялар ғана басқарып отырды басқарып отырды содан кейін бұл кішкене тиімсіз болды да адамдарға еркіндік бере бастады давай сен енді өзің сал деді яғни өзің салу үшін адамдар не істеді бірінші ең бірінші жаңағы майл рудан басталды содан кейін жаңағы инстаграм пайда болды сөйтіп тик ток пайда, бол, пайда болды содан кейін жаңағы ютуб пайда болды ыыы гуглдың өзі жаңағы гуглдың өзі аккаунт ішінде адамдарға да мүмкіндік бере бастады гуглге де адамдар өздері әр адам өзі ақпарат сала бастайды интернетке бұрын бір орталықтан бір адам ғана салатын болса бір әркім мысалы министрліктен бір адам оқу арыту министрінен жоғары білім және ғылым министрлігінен бір екі адам ғана сала алады бүкіл ақпаратты біз соған апарып беріп сол салып отыратын бұл веб бірдің дәуірі болды ал веб екінің дәуірінде адамдар не істеді өздері сала бастады мысалы ватсап сіз вaтсaпp арқылы ақпарат жібердіңіз деген сөз ол уже ғаламторға кетті деген сөз ғаламтор арқылы жұмыс жасап жатырсыз гуглға салып жатырсыз ютубқа видео салып жатырсыз каспимен жұмыс жасап жатрсыз хром арқылы кірдіңіз мысалы индарамен жұмыс жасады тугиспен өзіңіз жұмыс жасадың сонда адамдарға еркіндік бере бастады әсіресе мына ютубпен youtuб тикток инстаграмның пайда болуы веб екінің дәуірінде болды бұл ғаламтордағы ақпаратты мейлінше көбейтіп жіберді мейлінше көбейтіп жіберді барлық адам тиктогер болып кетті инстаграмда блогер болып кетті мысалы қарап отырсаңыздар әзір инстаграмды бәленбай адам көреді мысалы қазақстанда күніне 10 миллион адам көреді екен күніне 10 миллион адам базарға да ондай адам бармайтын шығар сондықтан инстаграмдағы анау онлайн сауданың қатты күшейіп жатқаны осы одан көрі қазір енді қайсы тик ток тез дамып жатыр тиктокқа ақпаратты жүктедім деген сөз ол ғаламторға ақпарат жүктедім деген мағынаны білдіреді сөйтіп ғаламтордағы ақпарат шексіз болып кетті да адамдардың басқаруынан шығып кетіп бара жатты сөйтіпек үшінші дәуір келді бұл веб үш дәуір келді енді ол ақпаратты адамдар басқара алмай қалды көбейіп кетті шексіз тексіз көбейіп кетті керегі бар керек емессі бар әзі интернет ғаламторға кірсең енді оны біреулер басқару керек қой адам басқаралмаса алмаса одан кейін ол не істеді келесі вебштің дәуірі бұл міне жасанды интеллект деген нәрсе шықты давай мен басқарып берем деді сен басында бір адам басқарды ол ақпарат қол жетімсіз болды барлығына жете алмады мысалы білесіздер енді осы отырған әріптестер білетін шығар мына жастар білмеуі мүмкін енді екі мыңыншы жылы ал енді мынау тоқсаныншы -шылы, жыл сексенінші жылғы жетпісінші жылғы кісілер біледі ол кездегі компьютерлер басына ұрып ә, немесе асық қойып компьютерді ашып қойып бір шай ішкен кезде уже компьютер қосылатын ол кезде вордпен жұмыс жасау деген бо бір трагеия бір бір комедия болатын ол ол ашылып оған жазып оны сақтап бір домалақ дискісі бар ортасында одан кейін ә, компакт дискі пайда болды дискі одан кейін флешка пайда болды әзір флешка дискі ешкім қолданбайды барлығы немене электрондық пошта арқылы жібереді электрон поштамен жібер көрдіңіз ба міне ғаламтордың дамуы ақпараттық технологияның тарихы веб бірден басты веб нөлден басталады бірақ енді веб нөл алғашқы бір ненің пайда болуы деді интернеттің ғаламтордың пайда болуы ол енді көп адамдарға жетімсіз болды Көлі жетімсіз болды енді кілесіздер кірпич сияқты телефондар болған алғашқы ыыы ол енді радионың пайда болуымен иә сон ақпаратты алғаш рет жібере бастады электронды пошта арқылы сөйтіп бұл веб бірдің дәуірі болды веб нөлдің одан кейін веб бір электронды пошта пайда болды а, а веб бір деген сөз жаңағы адамдар уже ақпа, компьютерден ақпаратты көріп оқи бастады өздері саламаса да өзі кіріп біреу салып қойған ақпаратты белгілі бір адамдар соны өздері оқи алды ал веб екінің дәуірінде не болды адамдар өздері сала бастады ақпаратты сөйтіп енді миллиардтаған адам бар ғой дүние жүзінде сегіз миллиард адам бар оның бір миллиарды ғаламтор ақпарат салатын болса ғаламторда ақпарат мейлінше шексіз тік сызықпен көтеріліп кетті былай сөйтіп оны басқаруға мүмкіндік болмай қалды қазір енді біздің қолданып жүрген ақпараттардың көп осындай иә Көп осындай ә, мына жерде бар хром бар индрейвер бар біздің нәрсе бірақ енді болашақта осының орнын мына бағдарламалар басады дейді да әлі ви жүрміз біз қазақстан әлі веб екі дәуірінде жүрміз веб үш дәуірі дүние әлі таратылған жоқ көп енді енді келе жатыр 3 міне веб үштің дәуірі мына екі мың жиырма екіден басталды немесе жиырма үштен басталды веб үштің дәуірі жиырма үштен екі мың басталды міне ал веб екінің дәуірі екі мың сегіз алғаш инстаграм пайда болды ғой ютуб пайда болды содан бастап міне бұл екі мың жиырма үшке дейінгі бұл веб екінің дәуірі болды ал веб үштің дәуірі олы жаңағы оны әзір түсіндіріп айтамын ол осы ақпараттарды енді сұрыптайтын жинақтайтын керегін беретін сондай бір жасанды интеллект деген нәрсе өмірге келе бастады енді әзір көп инстаграмды тик токты ашсаң ойбай жасанды интеллект мұғалімдерге мынандай көмектеседі екен мындай көмектеседі екен дейді мен ойлаймын олда кішкене енді жақсы жағы бар шығар бірақ адамдарды онсыз да мына ақпарат технология өндірістің автоматтандыру адамдар шынымен де жалқауыып жіберді адамдарда бос уақыт көп болған сайын қарап отырсаңыздар енді бір жағы жақсы ол әрине бірақ бос уақыттың көп болуы адамдарда басқа бір ә, аурулардың өмірге алып келеді екен бірінші ол жалғыздық деген ауру болады екен адамдарда одан кейін мысалы жұмысқа деген мүлдем істегісі келмейтін үйде отырып алып диван батырлар көбейіп кетті ғой қазір тиктокта отырып алып батыр болып кететін адамдар өте көп мысалы а бұрынғы батырлар басқа еді ғой сондықтан болашақта егерде бір алда жылда құдай өзі сақтасын соғыс бола қалса болды иван біз ештеңе күтпейміз ондай бұл өте бір қауіпті нәрсе дейді болашақтағы ұрпақтар осы компьютердің заманы зейт ұрпақтар енді жаңағы ютубтың ә, орнын лайк пипер басуы мүмкін екен иә ютубтың орнын қазір енді сіздер ютубта мысалы әр мектептің өзінің ютуб каналы бар деп ойлаймын TikTok каналы бар ватсап instagrаm каналдары бар онымен жұмыс жасап жатқан бір е кісілер бар бірақ болашақта осы ютубтың орнын live деген бағдарлама басады екен ал ол неге басады оны өздеріңіз кіріп көресіздер тугистің орнын хайп мейпер деген бағдарлама басады екен ал енді каспидің орны мета деген бар мета деген мысалы каспийде тек қана ыыы кәдімгі ақшалар иә мынау мемлекеттің шығарып берген мысалы теңге доллар деген сияқты ақшалар иә ал енді мына метамаскте ол ақшамен қоса электронный ақша криптовалюта бар ал егерде метамасктың сіз крипто кошелегі болатын болса сіз бір биткоин ары биткоиніңіз болса онда бүкіл әлемді саяхаттай беруге болады себебі биткоинмен бана бүкіл әлемнің ақшаларын не істеп конвертация жасауға болады ал енді whatsappтың орнын статус басуы мүмкін оның енді ерекшелігі бар статуст енді оны алдағы уақытта тағы тоқталып өтеміз ал енді гуглдың орнын пре рейер деген бағдарлама басады екен ол не үшін солай бастады оның бәрінің ерекшеліктері бар иә гугл ал гугл хромның орнын мына бағдарлама басады дейді одан кейін inriбердің орнын димо деген бағдарлама басуы мүмкін көріңіздер ғой енді бұл та шығып жатса ертең таңқалмайсыздар ертеңгі мысалы осы сабақтан кейін уже сіздерде ақпарат технология деген түсінік пайда бола бастады елестету пайда бола бастады ақпарат технология веб нөлден бастарады тағы қайталап айтамын веб нөл алғашқы компьютердің сұлбасының пайда болуы ал веб бір деген сөз адамдардың алғаш компьютерден мысалы ақпараттарды оқи бастауы ал енді веб екі деген сөз сол ақпараттарды тек оқып қана қойған жоқ адамдар өздері ақпаратты сол ғаламторға сала бастады міне ғаламтордың дамыған дәуірі веб екі дәуірі сөйтіп адамдар мейлінше көп салғаннан кейін ғаламторда ақпарат көбейіп кетті оны басқара алмады сонымен веб үштің дәуірі келе жатқан себебі осы міне ол қажеттіліктен туындайды кез келген нәрсе қажеттіліктен туындайды процесс соған алып келеді өзі жалпы процесс қарңыз сондықтан да жалпы мынау ертеңгіні сіздердің қазіргі қолданып жүрген бағдарламалардың орнын басады де енді веб үш деген дәуір келді міне адамдар ақпаратты веб екі дәуірінде мейлінше ақпарат сал жерді көбейтіп жіберді ғаламтор шексіз сыйымдылығынан асып кетті енді оны адамдар басқара алмай қалды бар керекке керек емес мусорлар көбейіп кетті ғаламторда сөйтті дай, енді осыны басқару үшін мынандай төрт технология өмірге келді мына чат gpt деген білесіздер жасанды интеллект иә оны әзір енді тик токты ой әзір деген мұғалімдерге анау керек мынау керек деп айтып жатқан мұғалім көп жастар бірақ енді өздері сол мектепте бір мұғалімге әлі сабақ беріп көрмеген кісілер тиктокта мұғалімдерге анау керек мынау керек дейді ендің семинар нелеріне қатыссаң екі сөздің басын қосып айта алмайтын мұғалімдер өте көп ол жерде сондықтан жаңа аңқау елге арамызда молда деп көбейіп кеткені содан мысалы егерде мен білем мен түсінемін мысалы мектепте бәленбай жыл жұмыс жасап мықты тәлімгер болып мұғалімдерге не керек екенін жан жақты біліп зерттеп содан қорытындысын онда айтса оны түсінемін өмірі мектепке барып көрмеген жұмыс жасамаған адам мұғалімдерге мен ананы үйретемін мынаны үйретемін деу оны қайдан біледі ол мұғалімнің қасында жүрмесең мұғалімге не екенін білмейсің ғой сондықтан көп нәрселерге сене бермеңіздер енді мынау cчат чpти білесіздер жасанды интеллект жаңағы веб екі дәуірінде адамдар мейлінше салып жіберген ақпаратты сол chaт gpt сұрыптап реттеп сізге керегіңізді алып береді ол үшін сіз өзіңіздің не керек екеніңізді сізге не керек екенін cчат tptге жазсаңыз болды бірақ қазақ тілінде емес орыс тілінде емес ағылшын тілінде жазасыз өйткені ғаламтордағы ақпараттың 80-90 пайызы ағылшын тілінде чат ағылшын тіліндегі ақпаратты жылдам жылдамт нетіп береді мысалы сіз ертең ә, бір неге шығып жатсыз иә ә, аудандық бір семинарға қатысайын деп жатрсыз семинардың тақырыбын ағылшын тілінде әдемілеп отырып chат gpt ге жазып берсеңіз маған осы туралы ақпарат керек еді десеңіз онда chat сізге сразу шығарып береді немесе осындай маған слайдтың мазмұны керек еді десеңіз сразу шығарып береді соны өзіңіз қарайсыз орыс тіліне қазақ тіліне аударып алып смыслы ә, мағынасын түсініп өзіңіз соған қарап отырып әдемілеп бір идея нәрселер қосасыз бұл былайша айтқанда сіздің ойыңызға ой қосу үшін идеяңызға идея қосу үшін ыыы ә, керекті бағдарлама керекті бағдарлама ал бүтіндей алып келіп бұны қолдану адамдарға онша дұрыс нәрсе емес тек ә, жанамалай қолдануға болады иә құрал ретінде ал енді айот деген нәрсе бар бұл интернет заттары дейді мысалы мына көшедегі камералар жайдан жай шыққан жоқ білесіздер бұл көшедегі камера сіздің басқан тұрғаныңызды қайда барғаныңызды кіммен жүргеніңізді кіммен бұл қай жерге барғаныңызды. бәрін ол камера жазып отыр оны белгілі бір орталыққа түсіреді ол орталық жаңағы бұл осындай бір блокчейн сияқты орталық бар ал ол жерде сол ақпаратты сұрыптайтын автоматтандырылған орта бар автоматтандырылған ақ, орта бар егерде белгілі бір адамдардың әрекеті мысалы бір террорист бар немесе бір мемлекетке ұлтқа осы мемлекеттің қауіпсіздігіне әсер ететіндей бір нәрсе байқаса сигнал сразу ол адам қай жерде екенін сол орталық сразу сигнал береді содан барып жаңағы кнб болсын ұлттық қауіпсіздік комитеті соған баратын себебі содан сондықтан бұл енді бізде әлі де жақсы дамымай жатыр дамып келу үстінде бірақ әлі де бізде дамымай жатыр бірақ бұл жүйенің қатты дамығаны оңтүстік корея жапония қатты дамыған даже сіз бір жерде тығылып тұрып темекі шегіп тұрған кезде үші, жапонияға бардық қой сығылып тұрып темекі шеккенде соны тауып алады ғой соны оны тап сіздің атыңызға уже штраф жазып қояды сіз енді сіздің атыңызға штраф деп бір адам келмейді бірақ шекарадан шығып бара сразу уже 500 доллар 300 доллар штраф тұрады неге суретіңізбен тұрады ғой н темекінің қис тістеп темекі шегіп тұрғаныңы түсір ол міне сондықтан мына жапония оңтүстік корея мемлекеттеріне кіргенде өте абай болу керек мені көріп тұрған жоқ ешкім көріп тұрған жоқ с нетуге болмайды өйткені ол жерде спутик жақсы дейді өте жақсы дейді камералар өте жақсы дейді ы ә қатты түсіреді ә ал да енді бізде ғой мысалы иә сондықтан адамдарда ол жерде әбден дағда қалыптасып кеткен енді мынау криптовалюта бұл мынау биткоин деген нәрсе 2009 мың тоғызыншы жылы сатоша макамоте деген кісі шығарды деп айтады ә, аңыздарда бірақ оның қаншалық шын екенін өтірік екенін ешкім білмейді бірақ екі мың тоғыздан бастап биткоин деген шықты электронный ақша бұны көзбен көре алмайсың қолмен ұстай алмайсың иісі жоқ бірақ сол кездегі бағасы 2009 мың тоғызда шыққан бағасы нөл бүтін мыңнан үш доллар болса бүгінгі бағасы елу бір мың доллар бүгінгі бағасы қанша есе өскен өзіңіз көріп отырсыздар енді осыны белгілі бір алаяқтар әсіресе украина мен россиядан келген алаяқтар қазақстан халқын өте алдап жүр сіз ақша салсаңыз осынша есе өседі екен деп ыыы осыны көрсетеді де адамдарды алдайды бұның бартында қаншама еңбек жатқан қаншама графикті оқу керек екен математикалық білім керек екен і ә, ақпарат технологиялық білім керек екенін ол адамдар білмейді сөйтеді де ананың өскеніне ғана қызығып ақшасын салып алданып салып жатқан адамдар өте көп бүгінге дейін де алданып жатқан адамдар көп осы туралы мен қанша семинар өткіздім айттым бірақ ешкімге бармайды екен айтпайды екен әй оқыңызшы көріңізші үйреніңізші тегін үйретейін деген кезде келмей қаншама ақшаны алданып қалған кісілер өте көп әсіресе өзіміздің қаракөздер иә міне айттым енді блокчейн деген сөз қазір мына қазақтелеком білім саласына да блокчейн технологиясы кіргізейін деп жатыр себебі блокшейнді адам басқармайды ол автоматтандырылған роботтар басқарылады ол жерде ешкім әлгі сіз телефон звондап мынау қате кетіпті мынаны өзгертіп деп кеме кетпейді егер де сіз блокчейннен бір жаңағы аккаунт ашып оның логин провын ұмытып қалдыңыз ба бітті уже ол жерде лог... ол жерде сізге он екі сөз береді он екі сөз береді ағылшынша соны бүкіл жерге сақтап қоясыз да ертең логин правлыңызды ұмытып кеткен жағдайда сол арқылы ғана өз аккаунтыңызды бастаңыз етесіз бұл қарапайым бір мысал айтып отырмын сол сияқты блокшейн адами фактор араласпайды яғни мемлекетте жемқорлықтың алдын алудың өте бір жақсы технологиясы сондықтан бүкіл мемлекеттер осыны кіргізіп жатқан себебі осы қазақстанға да кіргізуге тырысып жатыр бірақ біздің жемқорлар оған рұқсат бермей жатыр егерде блокчейн технологиясы кіретін болса әрбір тиынына мемлекеттің әрбір ақша ә, теңгесіне дейін қайда кетті қайда кетті бәрін біліп отыруға болады блокшейн технологиясы оны ешкім кіріп өзгерте алмайды даже хаккерлер де кіре алмайды он. қанша хаккер жалдасаңыз да сондықтан бұл, бұл мына қазіргі бүгінге дейінгі ыыы ә, мемлекеттегі жемқорлықтың алдын алатын ақшаның қайда кетіп қалай кетіп жатқанын ақпараттың қайда кетіп қайда кетіп жатқанын бақылап отыратын бірден бір технология. бұл веб үштің үш, бүгінге дейінгі төрт технологиясы осы айот дегенді айттым криптовалютаны айттым биткоинді блокчейнді айттым енді чат ді айттым иә өзіңізге керек кезде ғана пайдаланып көріңіз мысалы сізге аяқ астынан бір слайд керек болып қалды ертеңге сол кезде слайдтың мазмұнын ағылшын тілінде әдемілеп cчат ге жазып берсеңіз 3 gpит үште бес деген ол тегін сізге керекті ақпараттар береді соған қарап отырып уже сіз мысалы chат жоқ кезде өзіңізге ол бір ертеңгіг ә, семинарға кіретін слайдты мысалы үш сағатта жасайтын болсаңыз cчат құралдың көмегімен сіз может бір сағаттай жасайтын шығарсыз сонда екі сағат уақытыңызды не істейсіз үнемдейсіз жақсы енді жасанды интеллект интеллект туралы кішкене тоқталып кетейік чhat gpt туралы бұл туралы енді ақпараттар өте көп интернетте cчат және жасанды интеллект Ә, cчат чптнң мүмкіндігі қандай біріншіден адамзат тарихында бар болғаны екі ағайда айда жүз миллион қолданушы жинап үлгерген технология бол chaт чp жасанды интеллект ал енді келесі голден саш ә, деген осындай бір әлемдік мықты компаниялар бар сол жерде экономистер айтуы бойынша chат hpт секілді жасанды интеллект технологиясы жақын болашақта 300 жүз мың 300 миллион жұмысшының орнын алып қояды деген мақне бар бірлер онай жүзер мыңдар он мың жүз мың үш жүз миллион дүние жүзінде 300 миллион адамды жұмыс қалдырады деген сондай болжам бар екен иә ал енді ChatGPT секілді жасанды интеллект адамды алмастыра алмайды алайда сондай жасанды интеллектіні кәсіби қолданатын алатын адам ә, кәсіби қолданатын адам қолданбайтын бірнеше маманды жалғыз өзі алмастыра алатын болады яғни бірнеше маманың орнын чачи пиде алмасып кетуі мүмкін екен мысалы жаңағы қәзір кез келген мекемеде жаңағы не бар ғой смм мамандар может смм маманың орнын ауыстырып кетуі өте мүмкін болашақта одан кейін чат пидің қолынан не келеді дейді чачипидің қолынан қайталанатын жұмыс түрін автоматтандырады мысалы сіздің орныңызға сабақ жасырын жоспарын жасай алады ғылыми ізденіс жасай алады сататын өнімге сипаттама жаза ChatGPT сіздің немесе біреудің орнына маркетолог немесе ағылшын тілін үйрете алады PR маман есеп шығарушы бюджет жасақтаушы мәтін жасаушы жазушы бола алады екен көрдіңіз ба мәтін жазушы да бола алады екен жаңаы мен PR деп отырған осы ғой смм мамандар иә бюджет ал енді арқылы курс жасауға сабақ өтуге тапсырма ойлап табуға тест жасауға шығарма жазуға академиялық мәтіннің Ө, сығымсын алуға тағы басқа қызметтер жасауға болады екен chattpd арқылы жалғыз өзіңіз аналитика бөлімін маркетинг бөлімін ғылыми ізденіс бөлімін контент бөлімді сату бөлімді қызмет көрсету бөлімін тағы басқа алмастыру мүмкіндігі бар екен ал ол үшін сіз жаңа ағылшын тілін жақсы білуіңіз керек болады chattpdдң соңғы нұсқасы төрт деген бар соның платный версиясын алсаңыз тіпті керемет де шынымен де осындай жұмыс істегіңіз келіп тұрса Ал енді қазіргі үште 5 деген тегін варианты бар, чат-жипи Ch дейдің, ә? Так, енді жалпы жағы веб-2, веб-3 дегенде кішкене қортылап кетейік. Веб-1 деген дайын ақпаратты оқи алады, көшіріп жазалады. Веб-2 деген сөз адамды өздері ақпарат, адамдар өздері ақпараттық құрып, құрып жастап, қалам тұрға өздері салды ал веб үш деген сөз адам салған ақпаратты блокчейн немесе жасанды интеллект көмегімен жылдам басқара алады екен міне қарапайым ақпараттық технологияның тарихы осы үшеу екен әзірше біз веб үшке келіп тіреліп тұрмыз енді болашақта не болатынын біз оны көре аламыз ба көре алмаймыз ба ол может біздің дәуірімізде шыға ма бізден кейінгі ұрпақ оны көре ма ол уақыттың еншісінде әзірге дейінгі біз мына веб осы үш дәуірді көрдік көрді. осы отырған жерде он бір адам отырмыз ба он де осы үш дәуірді көріп шыққанбыз иә үш дәуірде көз алдарыңызға елестетіңіздер иә веб бір кезінде жаңағыдай бір екі сағатта қосылатын компьютерлер болды басын ұрып қоятын ол жерден ақпаратты біз оқи алатын едік көп жағдайда газет журнал бір нәрсе бір нәрселері оқитын едік одан кейін бар веб екінің дәуірінде компьютерлер күшейді мощностар мықты болды ғаламтордың да жылдамдығы күшейді адамдарға мүмкіндік бере бастады инстаграм тикток youтuбe дегендер шыға бастады адамдар ақпаратты сала бастады ғаламторға ал енді веб үштің дәуірінде сол алған ақпаратты адамдар не істей алмай қалды өзі басқара алмай қалды сөйтті айтты онда оны басқарып берейін деп жасанды интеллект шықты жаңағы чат gипт блокчейн шықты аот деген технология шықты ол туралы тоқталып кетемін аот туралы содан кейін жаңағы ыыы интеллект көмегімен ыыы бұл криптовалюта деген нәрсе шықты криптовалюта десе көп кісілер сенбейді бірақ қазіргі жастар оған сенеді өйткені сол криптовалюта биткоиннің көмегімен бүкіл ғаламтор әлемді аралауға болады қонақ үйге төлеуге болады тамақ алып жеуіге болады оны басқа ақшаға ауыстыруыңа болады самолетке отыруыңа болады даже машина сатып алуыңа болады Озы қазіргі мысалы сіз теңгемен не істей аласыз